Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, құрметті көрермен, Нартай Аралбайұлы каналында сұхбат. Біз біраз үзілістен кейін өздеріңізбен қайтадан қауышып жатырмыз. Бүгін біз халықаралық саясат туралы, оның ішінде Қазақстанға әсер ететін тұстары туралы ашық анық ақпарат айтатын боламыз. Бүгінгі біздің спикеріміз Алматы қаласында, сондықтан онлайн байланыстамыз. Өздеріңізді ерекше ықыласпен көретін саясаттанушы Нұргелді Әбдіғани, қайырлы күн. Армысыздар, Нартай мырза және арна көрермендері. Нұргелді мырза, бірден сұрақтан бастайық. Мәселе былай. Александр Лукашенко, Беларусь президенті, сұхбат берді. 19 тамызда қателеспесем, бұл жерде Қазақстанды атай келе, Ресейден бір нәрсе алғысы келеді, бірақ қайтарымға еш нәрсе бермейді деді, және сөздің арасында қаңтар оқиғасы кезінде де осы ОДКБ, осы елдер жарты күнде әскерімізді әкеліп құтқарып қалдық дегендей мәселені айтып қалды, жасыратын жоқ. Артынша біздің елдегі елшісі сыртқы істер министріне шақырылды, олардың да арнайы жаңағы фотосуретпен сөйлескені көрілді. Ол жерде министр Қазақстанның Біріккен Ұлттар Ұйымының барлық жарғысын орындайтын және Қазақстанға дипломатиялық саяси тұрғыда әрекеттеріне дұрыс баға берілу керектігі туралы анық астынсыз айтып кеткен болатын. Сіздіңше Лукашенко неге бұлай деді, себебі қандай, салдары не болады? Біріншіден, Лукашенко Беларусь президентінің жасаған даулы мәлімдемелері тек қана Қазақстан емес, ОДКБ дейтін бөлік ұйымның өзге де мүшелерінің арызданына мемлекеттік саяси бағдарынан соқтыға сөйледі десек болады. Қазақстанның сыртқы істер министрлігі күні кеше ғана Беларусьтің Қазақстандағы төтенше және өкілетті елшісін арнайы шақыртып ескерту жасады, және бұл ескерту Беларусь мемлекетіне ғана емес, сондай ақ Беларусь президенті Александр Лукашенкоға да жасалған ескерту. Дипломатиялық тілмен жасалған ескерту. Неге? Қазақстан сыртқы істер министрлігі Беларуське наразылық нотасының себебін түсіндіріп арнайы ашып айтпаса да, яғни мынандай себепті біз нота беріп отырмыз деп айтпаса да, біз болжап біліп айта аламыз. Өйткені ол жерде Қазақстанның сыртқы саяси бағдарына құрметпен қарау керек деген сөз айтылды. Демек, бұл наразылық нотасы Беларусь президенті Лукашенконың Қазақстан жайлы айтқан даулы мәлімдемесіне қатысты тікелей деп қабылдаймыз. Ал Беларусь президенті Александр Лукашенко не деп айтты? Ол ресейлік телеарналарға берген сұхбатында көлемді сұхбат жасады. Соның ішінде Қазақстан мен Арменияның сыртқы саясаттағы ұстанымдарына соқтыға сөйледі. Жаңа өзіңіз айтып өткендей, Қазақстан ресейден бірдеңке алғысы келеді. Ресейден ғана емес, жалпы бізден, одақтастардан бірдеңке алғысы келеді, бірақ орнына ештеңе бергісі келмейді. Мысалы, ал Қазақстанның басына түскен жағдайда олар көмекті Үндістаннан, Қытайдан, Пәкістаннан, басқа жерден емес, бізден келіп сұрайды. Лукашенко Путин көмектесіңдер деп айтады. Біз көмектестік 2022 жылы қаңтар оқиғасы болған кезде, ОДКБ күштері түске дейін біздің әскери ұшақтар Қазақстанның жеріне қонды, соның арқасында Қазақстанның тұрақтылығы сақталып қалды. Бұл даулы мәлімдемеге әлбетте Қазақстанның саяси басшылығы наразылық білдіруі керек еді, және оны дипломатиялық жолмен жасады. Және бұл эффективті жауаптардың бірі болды десек болады. ОДКБ мәселесіне қатысты, және осы даулы мәлімдемеге қатысты, Беларусь елшісін арнайы шақыртып ескерту жасау, бұл шындап келген кезде Лукашенкоға ескерту жасау. Абайлап сөйлеп, біздің өзіміздің сыртқы саясатымыз бар, ұстанып келе жатқан жолымыз бар, және оған араласуға сенің қақың жоқ деген месседж, хабарлама, және ол Минск тарапынан естілді. Бұл бірінші пункт деңіз. Екінші, Лукашенко сол сұхбатының барысында Ереванға да, яғни Арменияға да соқтыға сөйледі. Армения бізден басқа кімге керек? Францияға ма? Макрон ерген биліктен кетеді, Армения ешкімге керексіз болып қалады деген ауылда. Ал Армения тарапы бұған қандай наразылық дейді? Республика үшін партиясы ұйымдастырып, Ереванда наразылық акциясы өтті. Беларусь елшілігін жұмыртқамен, картоппен, қызанақпен лақтырды. Кәдімгідей үлкен бір акция өтті. Яғни Лукашенконың бір сұхбатта айтқан, Ресей телеарнасына берген бір сұхбатында айтқан екі даулы мәселесіне екі мемлекет екі түрлі реакция білдірді. Сөзсіз
біздің бұл соғысқа қатысты позициямыз айқын. Ресей Украина соғысына қатысты позициямыыз 2022 жылдан бастап анық айтылып келе жатыр. Біз бұл соғыс бізге қатысы жоқ соғыс біріншіден. Екіншіден, Ресей бұл соғысты бастағанда бізбен одақтастармен, әскери одақтастармен, экономикалық одақтастармен ақылдасып барып шешім қабылдаған жоқ. Яғни басқыншылық соғысты біз бастадық. Және Қазақстанның позициясы Біріккен Ұлттар Ұйымының позициясымен сәйкес еді. Яғни мемлекеттердің территориялық тұтастығын сақталуын қатаң талап етеміз. Біріккен Ұлттар Ұйымында мойындалған территорияларды мойындаймыз. Келген қақтығыстың ұрыс қимылдардың бейбіт дипломатиялық жолмен шешілуіне күш саламыз және сол позицияны ұстанамыз. Ресей Украинаға басып кірген сәтте де Қазақстан осы позицияда болған, Украина Ресейге әскер кіргізген сәтте де Қазақстан осы позицияға айналған жоқ. Бұл және дұрыс позиция деп қабылданады. Нұргел мырза, ақпараттық тұрғыда жаңағы өзіңіз желіктеп, қай елдің қандай реакция білдірген ашығандығын айтып отырсыз, нотасын, барлығын, себебін, салдарын. Енді қазақта сөз бар, аңдамай сөйлеген ауырмай өледі дейді. Мен тұтас бір елдің президенттері аңдамай сөйлейді дегенге өз басым сенбеймін. Саясатта олай болмайды. Лукашенко неге бұлай айтты? Осыны түсіндіріңізші. Көрермен. Біріншіден, біз нақты Лукашенко мынандай тапсырма алып осындай сөйледі дей алмаймыз. Біздегі долбар болжам ғана. Қазіргі уақытта Беларусия дәл Ресей секілді Украина қарсы басқыншылықтың жауапкершілігін арқалап отырған мемлекет. Оған себеп те жоқ. Өздеріңіз білесіздер, 28 пункттен тұратын одақтас республика дейтін үлкен келісім арқылы Беларусия өзінің сыртқы саясаттағы жалғыз әрі негізгі әріптесі Ресей ретінде таңдап алды. Мен дипломатиялық жолмен айтып отырмын. Әйтпесе эмоцияға салып айтатын болсам, осы 28 пункт арқылы де-факто Беларусьті Ресейдің бодағына байлап берді. Осылайша Беларусия қазір Кремльдің орталық саясатымен ақылдаспай шешім қабылдады. Беларусия Ресейге Украинаға қарсы басқыншылық кезінде өзінің территориясын Ресей әскеріне пайдалануға берді. Беларусия Украинаға қарсы басқыншылық үшін санкция жүгін Ресеймен тең арқалап отыр. Яғни Лукашенко Кремльмен ақылдаспай, қандай да бір даулы мәлімдеме жасай қоюы екі тарап логикаға салатын. Сондықтан Лукашенконың одақтастарға арата тырнақшаның ішінде осындай мәлімдеме жасауы, хабарлама айтуы бұл Кремль тарапынан берілген месседж деп қабылдаса болады. Өйткені Ресей жеріне қарай соғыс шеңбері ойшысып келе жатқан сәтте әрине Кремль тығырыққа тіреледі, егер осылай жалғаса беретін болса. Ондай жағдайда одақтастарға ой тастауы қажет. Одақтастар деп отырғанымыз бұл ОДКБ-ға мүше мемлекеттерге ойын тастайды. Ал енді ОДКБ дәл осы тақырыпты қазір бөлек айтсақ жөн болады, өйткені ОДКБ әскери көмек көрсете ма, көрсетпей ма, осыған ерекше тоқталып өткенімен үшін. Жалпы Лукашенконың айтқан сөзі бұл Кремльмен ақылдасылып барып айтылған сөз деп қабылдаймын субъективті пікірімде. Және соңғы уақытта ресейлік пропагандалық телеарналар тарапынан осы тектес хабарламалар жиі айтыла бастады. Одақтастар қайда қарап отыр? Одақтастар неге көмекке келмейді? Неге түлкі бұлан саясат ұстанады? Бірдей батыспен, бірдей бізбен әріптестік орнатуды, яғни екі арбада қатар жүруді ойлайды деген секілді әңгімелер орыс телеэфирінде жиі айтыла бастады. Сондықтан Лукашенконың сөзі мен орыс телеэфиріндегі аузы көпірген көп саясатшының сөзі бір тұстан шығып жатыр. Ал бұндай мәлімдемелер Кремльдің мақұлдауынсыз жасалмайды. Енді жаңа өзіңіз айтып өткенде ОДКБ күштеріне қатысты қазір біздің қоғамда да өте үлкен талқылау бар. Депутат ретінде бізден де сұрайды азаматтар. Енді осы сыртқы саясатты бір кісідей біліп оқып талдап жүрген азамат ретінде сұрайық. Жалпы Курск облысына қазір Украина әскері кіріп басып кірді. Олар қазір біраз жаңағы жылжып қалды. Мен қателеспесем 6 тамызда бұл шабуыл басталды. Алғашында әрине анау дронмен шабуылдаған секілді Белгород
тағы шабуылдағандай уақытша бола ма деп көбісі болжады, бірақ жоқ, украин әскер кәдімгідей дайындықпен ұзақ уақытқа сол жерде қалысуға қарулы қақтығыс жасауға келген анық көрініп тұр. Бұл анық жаңағы өздерінің позициясы үлкен күш жұмсап жатыр. Жалпы осындай жағдайда мына ОДКБ-ның мүшелерінің біріне өзге ел шабуыл жасаса, онда басқа елдер шақыратын болса, өзге одақтас елдер бар, көмектесу керек дейді бір тарап. Бірі мұндай жағдайда кім басқын жекені айғақтап барып әрекет ету керек дейді. Жалпы құжатқа сүйенетін болсақ, ОДКБ-ның ережесіне сүйенетін болсақ, жарғысына сүйенетін болсақ, қазір Ресей тарапының ОДКБ әскерін шақыруы мүмкіндігі бар ма, жоқ па? Және біздің сіз айтып өткен дипломатиялық жауабымыз қандай болады деп болжайсыз? Біріншіден, Ресей ОДКБ-дан көмек сұрамайды бұл соғыста. Мен әрине субъективті пікірімді айтамын. Неге? Өйткені оған бірнеше себеп бар. Жалпы Украина қарулы күштерінің Ресейдің ішкі аумақтарына басып кіруі бұл Ресейдің саяси һәм әскери басшылығының халықаралық және ресей ішілік ақпараттық кеңістігіндегі бет-беделіне айтарлықтай нұқсан келді. Соққы болды. Өйткені тарихқа көз жүгіртетін болсақ, Гитлерден кейін Украина Ресей жеріне әскер кіргізіп жерді тартып алған, басып алған бұл басқа екінші дүниежүзілік соғыстан кейін болмаған. Және осы болмаған тарихты Украина жасады. Курск облысының аумағына әскер кіргізді. Курск облысының екі бірдей үлкен шекаралық ауданында соғыс жүргізіп жатыр. Фуджа дейтін стратегиялық маңызды аудан бұл. Суджада Газпромның Суджа газ-өлшеуіш станциясы бар. Дәл Ресей осы Суджада газ-өлшеуіш станция арқылы Еуропаға газ ағызып отырған. Сондықтан бұл стратегиялық нүкте шекаралық аудан саналса да. Одан бөлек Лужкова дейтін аудан бар, стратегиялық маңызға ие. Одан бөлек жаңағы Рыбск көрінігі бағыттарында ары қарай Курск айнесін бетке алып біраз ауқымды территорияда ұрыс салуда. Украина қорғаныс министрі әскер басы генерал Сырскийдің айтуынша 1260 шаршы шақырымнан астам аумақты 93 елді мекенді Украина өзіне бағындырды. Бұл деген Ресейдің әскери һәм саяси басшылығының имиджі үшін орасан зор соққы. Бір соққы қалды. Бірінші халықаралық аренада Украина көрсетті. Әлемнің екінші әскері деп әспеттелген, әскери әспеттелген әскермен соғысуға болатынын және соғысып жеңіске жетуге болатынын халықаралық ақпараттық кеңістікте көрсетті. Әлемдік әскери рейтингте екінші тұрған армия өз территориясынан айырыла алатынын көрсетті. Бұл халықаралық аренада Ресейдің имиджіне соққы болса, екінші соққы бұл Ресейдің өз ішіндегі аудиторияға жасалған соққы. Біз осынша уақыт ашылана жүріп барлық өндірісті, экономиканы әскери өндіріске негіздегенде біздің көргеніміз осы ма? Ресей территориясына жаудың, Украинаны айтады, жаудың әскері еніп территорияларды, аудандарды басып алып, ауылдарды басып алып жатыр. Сонда біздің әскерге бүгін бюджет қайда? Ресей Украинаға соғыс бастаған кезде Курск және Белгород, Брянск секілді шекаралық облыстардың, аймақтардың қорғанысы неге ескерусіз қалды? Ондағы жүздеген мың халық неге мемлекеттің назарынан тыс қалды деген секілді орталық Кремльге сұрақтар Ресейдің ішкі аудиториясына көбейді. Демек Ресейдің өз ішінде де Ресейдің басшылығына оның бет-беделіне, имиджіне соққы болды. Осындай соққыларды алып жатқан Ресей енді әлемнің екінші армиясы бола тұра. ОДКБ-дан көмек сұрауы бұл Ресейдің жаңағы соққыдан соққы алып жатқан имиджіне ежелеген соққы болып тиеді. Бұл бірден. Екіншіден сол ОДКБ-дан көмек сұрауы үшін Ресей бұл соғыс деп жариялауы қажет. Ал Ресей де Украинаға басып кірген кезде соғыс деп жариялаған жоқ. Украинаға Курскіге әскер кіргізгенде оны соғыс деп жариялаған жоқ. Бұл екінші пункт десеңіз, үшінші пункт дәл қазіргі уақытта ОДКБ деген бұл сиырдың бүйрегінде бытырап жатқан бір берекесі жоқ әскери ұйым десек
болады. Өзінің құрылған уақытынан күні бүгінге дейінгі аралықта өзінің эффективтілігін мүлде көрсете алған жоқ. ОДКБ-нің мүшелері тарапынан да ОДКБ-нің қызметіне қатысты көңіл толмаушылық, өрт пен наразылық күшейіп тұр. Қарағанды айтайық. ОДКБ-ға көңілі толмайтын бірінші және наразы мемлекет ол Армения. 2020 жылы Қарабах соғысы басталған кезде Армения ОДКБ-дан көмек сұрады. Бір емес, бірнеше кезек сұрады. Бірақ ОДКБ саусағының ұшын қимылдатқан жоқ. Армения Қарабақта жеңілді 2020 жылы, содан кейін Арменияның риторикасы өзгерді. 2020 жылға дейін Армения өзінің басты әскери әріптесі Ресей әскери одағы ОДКБ деп санап келген. Алайда сол Қарабақ соғысы кезінде Арменияның ОДКБ-дан әбден көңілі қалды. Сол себепті де Армения ОДКБ-ны елемейтін ОДКБ-дан шығу процесін қолға ала бастады. Пашинян бастаған Ереван билігі ОДКБ-дан шығатынын бірнеше кезек мәлімдеді. Қазіргі таңда ОДКБ-ға мүшелігін тоқтатып қойды, бірақ шыққан жоқ. Бұл бір деңіз. Екі, осыған дейін де ОДКБ-ның өз мүшелері арасында территориялық қақтығыстар орын алды. Соның ең жарқын мысалы ОДКБ-ға мүше екі мемлекет, Қырғызстан мен Тәжікстанның арасында территориялық шекаралық дау. Және бұндай даулар жыл сайын орын алып жатыр, соңғы бір екі жылда айтпағанда. Ең соңғы үлкен ауқымды қақтығыс, ауқымды соғыс бұл 2022 жылы болды ау деймін, шатаспасам, иә. Сол кезде тіпті артиллерия, танктер іске қосылды. Қырғызстан Түркиядан алған байрақтарын әуеге көтерді. Кәдімгі қанғасап мемлекет аралық соғыс болды. Екі тараптың жүздеген адам қазылды. Екеуі де ОДКБ болған мүше мемлекеттер. Сонда ОДКБ секретариаты осы жауласушы, қақтығысушы тараптарға қол беруге жарай алған жоқ. Дәрменсіздік танытты. Сондықтан Қырғызстан мен Тәжікстанның да ОДКБ-ға қатысты көзқарасы әрқилы болуы керек. Одан кейін ОДКБ-ға қатысты Қазақстанның позициясына келді. Қазақстанның ресми билігі ОДКБ-дан шығу туралы әрекет әңгімелерді айтпағанымен жалпы Ресей-Украина соғысына қатысты өзінің позициясын нықтап бекітіп алды. Яғни Қазақстан Ресей оккупациялап алған аумақтарды мойындамайды, өйткені олар Біріккен Ұлттар Ұйымында мойындалған жоқ. Екіншіден Қазақстанның бұл соғысқа қатысты позициясын нейтралды және Қазақстан өзінің әскерін Біріккен Ұлттар Ұйымының бітімгерлік миссиясына қосылған әскер деп санайды. Одан кейін Қазақстанның саяси басшылығы Қазақстандағы аудиторияның көңіл күйін өлшеп барып шешім қабылдайды. Ал Қазақстанда халық ОДКБ-ға, ОДКБ-ға мүшелікке, ОДКБ құрамында қазақ армиясын соғысқа ынтасындасымен қарсы. Бұл позицияда біз де бармыз. Сондықтан Қазақстан билігі шешім қабылдарда бұл көңіл күйді өзіне соққы болып дейтін бұл көңіл күйді ескеріп барып шешім қабылдайды. Сондықтан ОДКБ-дан көмек сұрап жағдайда Ресей көмекті Беларусьтен ғана алуы мүмкін. Онда да Беларусьтің билігін 30 жылдан астам уақыт бойы ашты алақанында жұмсап жұдырығында ұстап келе жатқан әккі саясаткер, қу саясаткер Лукашенко бұл соғысқа тікелей араласуға ниетті емес. Қараңыз, соғыс басталғалы бері Лукашенко территориясын ашып берді. Территориясын ашып берді. Жерімді кіргіз де, менің жерімді пайдалан, әскерімді тиіспе, мені соғысқа араластырма, жерімді пайдалан деп. Одан бөлек өлді деген ресейлік олигарх Пригожинға тиесілі Чувака Вагнердің жендеттері Беларусьтің кіргізшілері. Яғни осындай шешімдер қабылдағанымен, саяси әскери шешімдер қабылдағанымен Лукашенкода күні бүгінге дейін соғысқа тікелей араласқан жоқ, және араласуға ниетті емес. Ең сенімді одақтасы дейтін Лукашенконың өзінің бір саусағы бүгінгі екені бесенеден белгілі. Сондықтан осындай бытыраңқы жағдайда ОДКБ ортақ шешім шығарып, Ресейге көмектесіп,
Украинаға қарсы соғыс қарғысы деп есептемеймін. Ал ОДКұ-ның жарғысы бойынша шешім, ОДКұ күштерін араластыру туралы шешім қалай қабылданады? ОДКұ-ға ресей тарапынан ресми, ОДКұ секретариатына ресми сұрау салынады. Сұрау салынғаннан кейін ОДКұ-ға мүше мемлекеттердің ортақ шешімі, консенсусы арқылы шешім қабылданады. ОДКұ-ға мүше барлық мемлекет бір ауыздан келісіп ортақ шешім қабылдаған жағдайда ОДКұ күштері ресейдің Курск облысына аттандырылады. Ал ОДКұ осыған дейін екі кезек мәлімдеп ресей бізден көмек сұраған жоқ. Менің субъективті пікірімде де ресей көмек сұрай қоймайды. Ал сіздіңше Курсктегі қарулы қақтығыс немен аяқталуы мүмкін? Курсктегі қарулы қақтығыстың мақсаты ресей жерін оккупациялап алу емес. Президент Зеленский да, Украинаның әскери басшылығы да сан мәрте айтып жатыр. Курскідегі әскери операцияның мақсаты бұл бізде соғыста жалпы жазылмаған қағидат бар. Кез келген соғыс түптің түбінде келіссөз үстінде аяқталады. Алысқа бармай, сол 2020 жылда Әзербайжан мен Арменияның арасындағы соғысты алайықшы, Қарабақта. Әзербайжан 150% жеңіп тұрып әскери жолмен, бірақ соғыстың аяқталу нүктесін келіссөз үстелінде аяқтады. Сол секілді кез келген соғыс түптің түбі келіссөз үстелінде аяқталады. Ресей мен Украина соғысы да. Курск облысындағы әскери операцияның бірнеше мақсаты. Мен бұл туралы жаздым өзімнің парақшаларымда. Бірінші, бұл болашақтағы болжалды келіссөздерге Украина өзінің позициясын нығайту мақсатында жасалған операция. Яғни қанға қан, жанға жан деген секілді жерге жер, адамға адам позиция. Курск облысына әскер кіргізу арқылы Украина өзінің тұтқын қорын толтырды. Екінші, жоғарыда айтқанымыздай 1260 шақырымнан астам аумақ, 93 елді мекен, және бұнымен тоқтап қалмайды, әрі қарай жалғасады. Бұл елді мекендер мен аудандардың басып алған жерлердің саны да әлі өзгереді. Осыншама жерді өзіне бағындыру арқылы ертең бәсі саудаға салады осы жерлер. Өйткені Украинаға Курскі жері қажет емес. Курскінің аумағын Украина өз территориясына қосып алып жерін кеңейтуді көздеп отырған. Бұл бірінші. Екінші мақсаты бұл президент Зеленский айтқандай бұл буферлік аймақ қалыптастыру. Әрине, 2 жылдан аса 3 жылға жуық өз жерінде қорғану тактикасымен соғысып келген Украина ешкім күтпеген жерден тактиканы өзгертіп ресейдің ішкі облысына, яғни Курск облысының аумағына әскер кіргізді және бірнеше ауданды, жаңағы 100-ге таяу елді мекенді басып алды. Егер картаға көз салатын болсаңыз, Украина қазірге дейін бағындырған аумақтардың бірі бұл Суджа ауданы. Қазір қиянкесті шайға сүрген жатқан аумақ бұл Глушков ауданы. Әрі қарай бағыт алып отырған аудандар бұл көріну арқылы әрі қарай Рыльск ауданы. Рыльск ауданы да шекаралық аудан. Глушков да шекаралық аудан. Суджа да шекаралық аудан. Яғни Украина осы шекаралық аудандарды бағындыру арқылы шекара сыртында шекара қалыптастырып жатыр десек болады. Неге? Өйткені Украина әскері жаңағы қару жарақ қоры толық болған жағдайда Курск АЭС-ін бетке алып жылжитын болады. Бірақ Курск АЭС-ін ресей оңайлықпен беріп қоймайды. Қиян кесті шайқастар болады. Украина әскері кері шегінген жағдайда өз шекарасынан кері өтіп кетпеу үшін шекараның сыртында шекара түзіп жатыр. Яғни батыстан бекініс түзіп жатыр. Бұл бекіністер жаңағы Суджадағы бекініс, Глушковадағы, Рыльскідегі бекіністер. Егер Курскіні бетке алып барған Украина әскері кері шегінген жағдайда келіп тіреліп тоқтайтын нүкте жаңағы шекаралық аудандар болмақ. Яғни шекара сыртындағы шекара. Бұл шекара сыртындағы шекаралардың және бір атқаратын функциясы ресей тарапынан болатын Украинаның сол шекаралық облыстар мен аудандарына атқыланатын зымырандарға тосқауыл қоя білу. Яғни бұл ортада бір қосымша шекара функциясын атқарады. Және келіссөз
форматына келгенге дейін, Ресей мен Украина келіссөздеріне отырғанға дейін, бұл бағындырылған аумақтарды Украина ұстап тұруға тырысады. Жақсы. Өйткені бұл өзінің нақты мақсатына қарады. Одан кейін бұның жанама функциялары, жоғарыда айтқанымыздай, Украинаның халқы 2.5 жылдан аса 3 жылға жуық соғысты көріп келе жатыр. Күн сайын бомбалаулар, күн сайын қирау, атыс, шабыс, күн сайын өлім, 2.5 жылдан аса уақыт ішінде кез келген мемлекет құрылым тұрмақ, кез келген адам қажет. Бұл соғыстан шаршады халық. Украинаның халқы да, Ресейдің халқы да. Сондықтан Украинаның халқы өзінің әскери һәм саяси басшылығына сұрақ қояды. Біз қашанғы бұлай жалғасып соғыса береміз? Әлі 5 жыл соғысамыз ба, 10 жыл соғысамыз ба? Қалай бұлай жалғаса бере ма? Біздің нәтижеміз қайда? Деген секілді заңды сұрақтар туындайды. Екі жағымыз. Ондай сұрақ Құдай басымызға бермесін. Біз солардың орнында болсақ бізде де туындайды. Түсінікті. Сондықтан Украинаға кішігірім жеңістер қажет. Кішігірім жеңістер қажет. Украина әскері Харкивтен Ресейді қуалап шыққан кезде де халқының рухын көтеру үшін жасалған еді осында. Украина Киевтің түбінен Ресей әскерін кері шегіндірген кезде де Украинаның халқы содан рухтанған еді. Енді Курск облысындағы аудандарды басып алу бірінші кезекте Украина халқын жігерлендіріп, жігерін қамшылап, Ресейге қарсы соғыста осындай нәтижелі фактілер бар екенін көрсетсе, екіншіден Ресей халқының жігерін құм етуді мақсатты. Осыған дейін осының шаңырағындағы шайқастарды көріп, дым болмағандай отырған Ресейдің халқы жаңағы 133 мың халық эвакуацияланды ғой Курск облысының аумағынан. Осы 133 мың халық Кремльдің саяси шешіміне риза болып кетіп бара жатқан жоқ қой, олар наразы болып кетіп бара жатыр. Енді қараңыз, Ресей жаңа қарулы күштеріне байланысты айтып жатсыз. Жалпы осы сараптап қарап отырған кезде мына Шайгудың қорғаныс министрі қызметінен кетіп Ресей Федерациясының орнына Белоусовтың келгенінің өзін үлкен бір жаңағы саяси қадам деп, бірі Ресейдің қарулы күштер саласында үлкен жемқорлықтың, үлкен деградацияның салдары деп көрсетті. Өздеріңіз білесіз, артынша Ресей қарулы күштерінің ішіндегі түрлі генералдар, әйелдер, генералшылар бірқатары жаңағы қызметінен алынды, бірқатары тергеу болып жатыр, бірқатары тағы да Шайгудың сол кездегі жаңағы орынбасарларына тергеу жарияланып, кейбіреулері қамауға да алынғаны бар. Енді Белоусов, бұл сіздіңше осы Ресейдің Украинаға жасаған басқыншылығында қандай да бір шешуші рөл атқара алатын адам ба, жоқ па? Дей алмаймын. Неге? Өйткені Белоусов әскери адам емес, әскери саланың өкілі емес. Десе де ол қаржыгер, экономист және қорғаныс саласындағы былықшылықтарды әшкерелеу мақсатын атқару үшін тағайындалған. Бұл жерде және бір назар аудара кететін мәселе бар. Ресей қорғаныс министрлігін 14 жылдан бері үздіксіз басқарып келген, президент Путинмен жақын қарым қатынаста дос болған, тайгаға бірге демалуға барып жүрген ең сенімді әскери басының бірі Сергей Шойгудың кенет қорғаныс министрлігі басшылығынан алынып, оның орнына әскерде болмаған, әскери саланың адамы емес, қаржы саласының адамының Ресей қорғаныс министрлігін тізгіндеуі кімнің де болсын сұрағын туындатады. Бұл жерде Белоусовтың мақсаты Ресей қорғаныс министрлігіндегі әбден былыққа батқан жемқорлық жүйесін әшкерелеу, ірілі ұсақты басшыларды жауапкершілікке тарту тағысын тағы. Ал енді соғыс жағдайында Кремльдің орталық билігі неге бұндай шешім қабылдады деген болса, жоғарыда айтқанымыздай қайтадан келіссөздерге келіп тірелеміз. Келіссөздерге келген жағдайда мысалы дәл осы Курск операциясы секілді мәселелерде жауапкершілікті дәл осы әскери саладағы жемқорлық фактісіне аудару үшін қажет. Мысалы Курск операциясының сәтсіздігіне, Курск қорғанысының сәтсіздігіне қазірдің өзінде генерал Лапинді айыптап жатқан ресейлік пропагандалық ақпараттар тарап жатыр. Яғни Ресей армиясы Курск облысындағы сәтсіздікке біреуді айыптау керек болса, жақын күндері генерал Лапиннің
ұсталып, қамалып, немесе жауапкершілікке тартылып жатқан болып қалуымыз мүмкін. Яғни Ресей орталық билігі қаржы саласының адамын тағайындау арқылы ертең Ресей-Украина соғысындағы көп деген сәтсіздіктерді осы әскери саланың жемқорлығына итеріп жауапкершілікті арту үшін қажет болды деп есептеймін. Бірақ қызметінен алынғаннан кейін Шайгудың командасындағы маңызды деген 6-7 бәлкім олардың саны 10 болуы мүмкін генералдың қызметтен алынып қолына кісен салынғанын көрдік. Бірақ екі маңызды адамға тиіскен жоқ. Бұл Сергей Шайгу және басшысы Герасимов. Бұл екеуіне тиіскен жоқ. Түсінікті. Енді осы Ресейдің жаңа басып кірген бастаған соғысымен Украинаның қазіргі қорғанысы туралы айтып жатырмыз ғой енді. Енді осы азаматтардың аудиторияның біздің ерекше тағы бір осы өздеріңізден сұраса деп бір айтқан сұрағы бұл Владимир Путиннің Шешенстанға жасаған сапары. Ішінде Құранды сүйген Рамзан Қадыровтың қасында Құранды қараған ұстаған, бұның барлығынан да астарынан саясат іздеу қажет пе жоқ па сіздіңше? Жоқ, саясат іздеудің қажеті жоқ. Ресей Федерациясының президенті Владимир Путин Ресей федералдық аумақтарын алады. Бұл қалыпты жағдай. Бір өңірлерге араға 10 жыл салып, 15 жыл салып, бір өңірлерге 7-8 жыл салып барып отыр. Десе де бұл өңірлерді тұрақты жаңағы регулярный дейді, тұрақты өңіраралық сапары деп қабылдауымыз керек, ал соның ішіндегі Шешенстанға жасаған сапар бұл сөзсіз Ресей Украина соғысына қатысты тікелей байланысты сапар десек болады. Өйткені дәл қазір Курск облысының қорғанысына Шешен командирі Аптиаловин және Курск облысының қорғанысына Шешеннің әскери күшті құрылымдары жауапты болып отыр. Осы сапар барысында Шешен президенті, Шешен басшысы Рамзан Қадыров біз тағы бірнеше он мыңдық әскери резерв дайындап қойдық, сіз бұйрық берсеңіз олар майдан даласына аттанады деді. Осыған дейін Шешенстан Ресей Украина соғысына қанша әскер жіберген білесіздер? Ондаған мың әскер жіберді. Яғни дәл қазіргі уақытта Ресейдің әскери басшылығы адам күшіне тапшы болып отыр. Сарапшылардың пікірінше осы қыркүйек айының аяғына таман Ресей жаңадан мобилизация жариялауы мүмкін. Ол әбден мүмкін жағдай. Демек бұл нені көрсетеді? Бұл соғыс даласында адам күшінің тапшылығын көрсетеді. Ресейде қару жарақ қоры жеткілікті болуы мүмкін, бірақ адам күші жетіспейді. Сондықтан Шешенстанға сапар барысында осы резервтік күштерді келісу мәселесі сөз болды. Ал енді президент Путиннің Құран сүйуіне білетін болсақ, сөзсіз бұл электораттың көңілін аулау үшін. Өйткені президент Путин ислам дініне деген бір жақсы адам дей алмаймыз. Өйткені ол осыған дейін Ресейдің ішкі аудиториясына өзін православ христиандарының жалғыз әрі ең маңызды қорғаушысы ретінде танытқан, көрсеткен, сондай имидж қалыптастырған. Сөйте тұра Шешенстанға барып Құранды сүйуі Рамзан Қадыровтың дәл қасында тұр. Бұл Қадыровқа деген қандай да бір мұқтаждықтың көрінісі деп бағаласақ дұрыс шығар. Өйткені дәл қазіргі уақытта Шешеннің әскер санына, әскер күшіне орталық Кремль мұқтаж болып отыр. Түсінікті. Енді Ресей Украинада қазіргі жағдайды, қазір болып жатқан ахуалды ОДКВ әскеріне қатыстыра әрекеттің барлығын анық қанығынан бүгешеге жейін түсіндіріп бердіңіз, оған рахмет айтам. Енді бір тақырыпты қосымша қаузай кеттік деймін, ол бүкіл әлем күтіп отырған, бүкіл әлем назар салып немен аяқталады деп күтіп отырған биылғы жылдың қарашасында өтетін сайлау. Өздеріңіз білесіз, Америка Құрама Штаттарының кезекті президенті сайланатын болады. Енді Дональд Трамп болды, Джо Байден сайлауға түспейтін болды да орнына Камала Харрис келді. Мінекей бүгін біздерше таңғы үште Демократиялық партияның ұлттық съезінде Камала Харрис ресми түрде президенттікке кандидат деген номинацияны өзіне қабылдап алды және мен бүкіл америкалыққа, америкаға ортақ президент боламын деп өзін жариялады. Жалпы
Камала Харрис жоқ әлде Дональд Трамп сіздіңше? Парқы жоқ. Әрине, Камала Харрисдің қазіргі Ресей-Украина соғысы жағдайында Камала Харрисдің билікке келуі Украина үшін сәйкесінше Ресей-Украина соғысының Украина позициясына шешілуіне мүдделі тараптар үшін Камала Харрисдің билікке келуі Дональд Трамптың билікке келуінен гөрі тиімдірек болмақ. Және Камала Харристе ондай мүмкіншілік жоқ емес. Камала Харрисдің рейтингі Дональд Трамптың рейтингінен әрі кетсе айырмашылығы 2%-дың шеңберінде ғана келе жатыр. Және сайлау додасы мәресіне жеткен жоқ. НАТО-дағы одақтастары бүгін Украинаға, Украинаны қосымша қолдайтын боламыз деп оны айтып қойды Камала Харрис. Ал енді Дональд Трамп билікке келген жағдайда ақш тарапынан болатын қолдау тоқтап қалмайды біріншіден. Бірақ жеке басында ақш президенті Дональд Трамптың бұл жаңағы президент Путинмен де, Солтүстік Кореяның басшысы Ким Чен Ынмен де, Қытайдың басшысы Си Цзиньпинмен де диалог орната білетіндігінде және сол диалог орната білу қабілетін жаңағы мысалы путиншілдік деп сипаттап жатады. Оның үсті сайлауалды жаңағы электоралды кезеңде Дональд Трамптың өзі де егер мен президент болсам бұл соғысты жаңағы тоқтатуға тоқтататын жоспарым бар. Тоқтатуға шамам бар, ол үшін Украина кейбір жерлерінен бас тарту керек деген секілді мәлімдемелерін жасаған. Әрине, Украина бұндай позицияға келіспейді. Сондықтан да Украина үшін, һәм Украинаның жақтастары үшін билікке Камала Харрисдің келуі тиімдірек болады. Бірақ билікке Камала Харрис келсе де, Дональд Трамп келсе де, ақш тарапынан Украина тоқтамайды. Өйткені бір саяси басшының шешімі мен қабылданатын шешімдер емес. Бұл Украина көмек мәселесі. Оны біз Байденнің кезінде де көрдік. Байден қанша жерден талпынып жыр болған 61 миллиард доллар көмекті Украинаға беру керек деп жүз қақсаса да ақштың сенаты, конгресі 6 ай созып жатып әзір дегенде берді. Сондықтан алдағы уақытта Трамптың өзі қандай жеке өз басында қандай шешім қабылдағанымен түпкі шешімді ақштағы мемлекеттік құрылымдар қабылдайды. Жақсы. Енді Дональд Трамптың неке арнай өзінің сөзінде жарияланды ғой. Мен президент болсам, Илон Маскке ақ үйдің ішінен бір қызмет беремін деген мәлімдемесі жарияланды, енді өзіміз білеміз. Енді өзіміздің елдегі ақпаратпен аяқтайық. Өзіңіз білесіз, қазір президент Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев Тәжікстанда ресми сапармен жүр. Жалпы бұл сапардан сіз не күтесіз? Так, Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың Тәжікстанға сапарлап баруы бұл мемлекеттер арасындағы әріптестікті орнатудың қадамы десек болады. Өйткені біз сөзсіз Орталық Азия географиялық аймағында орналасқаннан кейін бізге Орталық Азияның мемлекеттерімен әріптестікті өзге бағыттардан гөрі тығыз қалыптастыру, тығыз байланыстыру айтарлықтай маңызға ие. Қазақта жақсы сөз бар. Енді бұл сапардың барысында мемлекеттер арасындағы келісімнің жаңағы 1 миллиард долларға екі ел арасындағы алыс беріс барысы келісімнің 1 миллиард долларға жеткендігі, оны болашақта 2 миллиард долларға көтеретіндігі, Қазақстан мен Тәжікстанның арасындағы агро салада алыс берістердің көбейгендігі, IT саласындағы қабылданып жатқан жаңа шешімдер, Қазақстанның EGOV порталының үлгісінде жаңағы Тәжікстан өзіне сондай Қазақстан IT мамандарының күшін пайдаланатыны тағысындағы осындай келісімдер жасалып жатыр. Бірақ біздің назарымызды аударатын ең маңызды мәселе бұл су мәселесі. Қазақта жақсы сөз бар. Бұлақтың басындағылар су ішеді, аяғындағылар ішеді. Орталық Азия географиялық аймағында Қырғызстан мен Тәжікстан бұлақтың басында тұрған мемлекеттер. Соңғы
бұл уақытта Қазақстанда осы су тапшылығының мәселесі бас ауруға айналып отыр. Қазақстан қанша жерден лам байтақ жеріміз бар деп мақтансақ та, біздегі су ресурстарының тапшылығы бүгінгі күннің бас ауруына айналып отыр. Бұл туралы президент Тоқаев жолдауында да айтты, мемлекетаралық келісімдердің барысында да айтты және осы жолы да Тәжікстанға сапар айтты. Тиісті министрлік су ресурстары және ирриграция дейтін министрлік құрылды. Әсіресе мына оңтүстік өңірлердегі су тапшылығы жаңағы көтөкпөден алған уақытта Қырғызстан бұлақтың басын жауып қойып өзіндегі су тапшылығы мәселесін шешімге тырысқан уақытта біз осы жаңағы су тапшылығын, су ресурстарының тапшылығын әбден сезініп отырмыз. Қазақстанда мысалы төрт мемлекеттен трансшекаралық өзендер ағады. Барлығы трансшекаралық өзендер және олардың бастауы өзге мемлекеттерде. Бұл мәселе КСРО кезінен бері өзекті болып келе жатқан мәселе Қазақстан үшін. Кезінде КСРО билігі кезінде Сібірдің арналарын Орталық Азияға тарту туралы арнайы үлкен проекті де болған, бірақ ол аяқсыз қалған. Біз осы су тапшылығы мәселесін қазақ пен өзбек тартып отырмыз. Оны аралдан көруге болады. Арал соның дәлелі. Статистика қарайтын болсақ, Өзбекстандағы судың 77% сырттан келеді. Түркіменстанда 90% сырттан келеді. Қазақстанда 50%-ға жуық сырттан келеді. Трансшекаралық өзендерді келісімсіз қолданудың не екенін зарал трагедиясын көріп отырмыз шындап келген кезде. Тәжікстан мен Қырғызстан судың мол қорын иемдену арқылы, иелену арқылы оны экономикалық пайдаға асырғысы келеді. Яғни суды саудалау бұл мұнай мен газды саудалаумен тең дүниеге жетіп отыр бүгінгі таңда. Тәжікстан сол үшін су гидроэлектростанцияларын салып жатыр. Демек, сондай шешімді сіз оқыған ресми сандардан бөлек мұның астарында үлкен дәл осындай келіссөздердің бастамасы бар дейсіз. Иә. Әрине, мемлекетаралық келісімдер жайы айтылады, екі ел арасындағы сауда саттығы айтылады, жаңағы IT саласындағы әріптестік айтылады, агросектордағы әріптестік айтылады. Нақты сандар, статистикалар, пайыздармен көрсетілген, бірақ бұның астарында талқыланатын ең маңызды мәселе бұл осы су ресурстары мәселесі туралы келісімдер. Жоғарыда айтқанымдай, қайталап айтамын, Тәжікстан мен Қырғызстан бұл судың басында, бұлақтың басында отырған және оның мұнай мен газ секілді саудалап экономикалық игілік көргісі келетін мемлекеттер. Жақсы. Бұл мәселеде тағы да айта кететін мәселе бар. Тәжікстан мен Қазақстанның арасындағы мәселеде. Бұл Тәжікстанның еңбек күші. Статистикаға қарайтын болсақ, осы Орталық Азия мемлекеттерінің ішінде тәжік еңбек мигранттары тәжік ақшасын шетелге шығарудан гөрі шетелден Тәжікстанға ақша тартудан ақша келуден көш басында тұрған мемлекет. Түсінікті. Оны енді айғақ ретінде кеше ана су басқан аймақтарды салынып жатқан үйлерді аралағанда ол жақтарда сол Тәжікстаннан келген азаматтарды көп еңбектеніп жатқан. Жақсы, Нұргел мырза, енді сыртқы саясатқа қатысты Украина Ресей арасындағы соғысқа Курсктегі мынау қазіргі болып жатқан қарулы қақтығыстарға байланысты ОДКВ әскері шақыра ма жоқ па деген үлкен біздің бүкіл халықтың ішінде жүрген бір үлкен сұрақ, үрей десек те болады. Соған қатысты біздің елдегі қазіргі сыртқы саясаттағы шешімдерге қатысты үлкен ақпарат бергеніңізге, үлкен сараптама жасағаныңызға рахмет айтамыз. Алдағы уақытта да дәл осы арнаның төрінде әлі сізбен талай сұхбаттасамыз деген ойдамыз. Жақсы күндерді жолыққанша. Өздеріңізге аман болыңыздар. Шама шарқымызша сөйлеуге тырыстық.